армысыздар, құрметті достар. Менің атым Серікбаев Сырым, және бүгін біз Джон Локтың саяси ілімдер турасында хабарымызды бастайық деп отырмыз. Өмірі. Джон Лок Англияның оңтүстік батыс бөлігінде Бристоль қаласына жақын жерде дүниеге келді. Оның әкесі Пуритан Кромвельдің протектораты кезінде парламентте қызмет атқарған заңтанушы болды. Бозбала Джон Лок Вестминстер мектебінде оқыды. Сонан соң ол Оксфорд университетін Христос шіркеуіне оқуға түсті. Ғылыми дәрежелер бакалавр, магистр алғаннан кейін Лок колледжге жұмысқа қабылданып, грек философиясынан, риторикадан, этикадан сабақ берді. Оксфорд университеттің философия курсы ескірген схоластикаға толы еді. Бұл Локтың жанына жақпады. Көбіне пайымдаудың осы түріне жататын сұрақтардан ол тіпті ешқандай мән көрмеді. Схоластикаға батыл қарсы шыққан Декарттың еңбектерін оқып отырып, Джон Локтың нағыз терең философияға деген қызығушылығы оянды. Дегенмен болашақ философ Декарттың еңбектерін өз бетімен оқыды. Мұндай материалды зерттеу әрине университет бағдарламасына кірмеді. Университетте Лок көп таныс тапты. Оның достарының арасында атап айтсақ сэр Роберт Бойль заңның авторы болды. Лок үнемі өсіп, дамып отырған заманауи ғалымдардың сынақ және математик ойшылдардың көбімен таныс еді. Сонымен қатар ол дәрігер де болды. Бірақ медицина саласындағы білімдерін іс жүзінде қолданған жоқ. Көп ұзамай Лок Оксфорд университеті тастап, біршама уақыт беделді қоғам қайраткерлерінің бірталайының хатшысы болып жұмыс істеді. Сонан соң ол Англиядан кетті. Қайта оралғаннан кейін ол біраз уақыт Карл I сарайының лорд канцлері граф Шефтсберіге қызмет етті. Ойлары. Саясат философиясының бұдан ертеректеу кезеңдегі өкілі Томас Гоббс адамның өмірі табиғи күйде, жалғыз, кедей, жексұрын, қатыгез және қысқа болу тиіс деп есептеді. Лок табиғи күйдегі өмір өзінің сипаты бойынша әлеуметтік, бірақ жеткілікті дамымаған, жетілдіруді және бейбітшілікті, мейірімділікті, өзара көмекті, қауіпсіздікті қажет етеді деп басқаша пайымдады. Адамдар әрқашан ақыл-ойдың заңына бағынады. Ол қоғамның басқа мүшелерін өмірі мен мүліктеріне құрметпен қарауды үйретеді. Соғыс пен зорлық адамдар мен көсемдер осы заңды ұстанудан бас тартқанда пайда болады. Дегенмен осы заңды
түсіндіретін жоғары тіршілік иесі немесе мекені жоқ. Осылайша Локтың пікірінше адамдардың бәрі ақыл-ой заңын өздері қалай түсінсе, солай түсіндіруге мәжбүр. Бұл ретсіздік туындатады. Табиғи құқықтар. Лок өмірге, еркіндікке және жекеменшікке табиғи құқықтар бар деп тұжырымдады. Бұл табиғи құқықтар әр адамға тиесілі. Табиғи құқыққа ие адамдар қоғамды құрайды. Өз құқығының бір бөлігін қоғамға береді. Яғни осы құқықтар қоғамның өзінен әлде қайда бұрын пайда болады. Бұл адамдардың табиғи құқықтары қоғамдық құқықтардан ертерек қалыптасады дегенді білдіреді. Қоғам табиғи құқықтарды қалыптастырмайды. Сондықтан кейбір жекелеген жағдайларда болмаса оларды реттей алмайды. Жылжымайтын мүлікке немесе жалпылама алғанда жекеменшікке лок адам еңбек қызметін жүзеге асырудың нәтижесінде жинаған белгісіз бір мүлік деген анықтама береді. Егер адамдардың қоршалған, өңделген және күтіп баққан жер телімдері болса, онда олар осы адамдардың меншігі болып саналады. Табиғи жағдайда бұл мүлік ортақ. Әр адамның табиғи ортадан өзіне көрек өндіруге құқығы бар. Бірақ азаматтық қоғам құру жекеменшіктің пайда болуына әкелді. Ол индивидуумдердің арасында туындауы мүмкін барлық қайшылықтарды бәсеңдету керек еді. Билік заңдар жасау арқылы жүзеге асырылады. Ол тәсіл қазір заң шығару билігі ретінде белгілі. Заңға негізделген қандай да бір шешімдер өмірге нақты орындалғанда билік жүзеге асырылады. Атқарушы билік деген осы. Соңында мемлекетте сот билігі жүзеге асырылады. Соттар азаматтар мен ұйымдар арасындағы дауларды шешкенде сот билігі жүзеге асады. Локтың теориясы мемлекеттік биліктің жоғарыда аталған үш формасы. Заң шығару, атқару және сот ешқашанда бір уақытта, бір қолда шоғырланбауы тиіс деп болжамдайды. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.